Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен бауырдан дайындалатын осындай дәмді, әдемі, тойымды қуырмаштың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Бұны ыстық тағам ретінде де немесе қонақ дастарханына салат ретінде де ұсынуларыңызға болады. Видеоны соңына дейін асықпай көріңіздер. Ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыздар және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Подписаться батырмасын басып каналыма жазылып қойыңыздар. Қуырмашымызға қойдың бауыры, қызыл бұрыш және пияз керек болады. Бұл заттарды дайындайтын қуырмашыңыздың мөлшеріне қарай өзіңіз аз немесе көп қылып алсаңыз болады. Пияз бен қызыл бұрышымызды видеодағыдай ұзыншалап кесектеу етіп турап, пиязды көріп отырғандағыздай бәрін ашып дайындап аламыз. Енді бауырды да өте ұсақ емес, кесектеп қалың емес, видеодағылай жөп-жықағы осылай ұзыншалап, жалпақтау етіп турап аламыз. Сонда қуырмашымыздағы бауыр жапырақ-жапырақ болып әдемі көрінетін болады. Бұл жерде мен бір бауырды бірақ турай салған жоқпын, өз қалауымша керегіме қарай алдым. Қалған жартысын тоңазытқышқа салып қойып, қалаған уақытымызда жебітіп пайдалана беруімізге болады. Енді бауырды осылай турап алғаннан кейін бір ыдысымызға салып, бауырдың көлеміне қарай тұз салып, тұздап аламыз. Және үйде қандай дәмдеуіш бар, содан аздап-аздап қосып, бәрін жақсылап араластырып аламыз. Дәмдеуіштерімізді араластырып болғаннан кейін бауырдың үстіне көп мөлшерде ұн саламыз. Яғни бауырымыз толықтай осы ұнға араласып тұруы керек. Бұл осы тағамымыздың ең маңызды бөлігі. Үйіңізде зира дәндері бар болса, бір ас қасық зира дәнін ұнтақтап қойсаңыз болады, бірақ міндетті емес, жоқ болса ештеңе етпейді. Осылайша қуырмашымызға керек заттардың бәрін дайындап болдық. Енді қуыруды бастаймыз. Қазанымызға қалыпты мөлшерде түбін жауып тұратындай етіп май қойып қыздырамыз. Оған жаңағы туралған пиязбенен бұрышымызды салып, бір шымшым тұз қосып, бұқтырып қуырамыз. Шамамен 1-1,5 минуттай шала қуырып алсақ болғаны, өте пісіріп жібермейміз. Жаңағы бауырымыздың томалақтанып, түйілектеніп тұрған жерлерінің бәрін жаймалап, ашып, оңға біркелкі етіп, аунатып, осы қуырмамыздың үстіне жаймалап орналастырып шығамыз. Осы бауырдың үстіне де бір шымшым тұз сеуіп, және бір ас қасықтай соя сұйықтығын құйып, қазанымыздың қақпағын жауып, 1,5-2 минут шамасында бұқтырып пісіреміз. Егер отыңыз тым күшті болып қарылып бара жататындай болса, сәл бәсеңдетіп қойсаңыз болады. Енді жаңағы бауырды таяқшаның немесе вилканың көмегімен жабысып тұрғандарының бәрінің арасын ашып, жақсылап араластырамыз.
Қуырмашыңыздың ащы болғанын қаласаңыз, аздап ащы бұрыш ұнтағын сепсеңіз болады. Сосын орта кесе су құямыз да бір бұқтырып аламыз. Жарымты минуттай жеткілікті. Су тез тартылады. Су тартылғаннан кейін бауырдың үстіне жаңағы ұнтақтап алған зирамызды себеміз де бір-екі араластырып жіберіп, отты өшіреміз. Асымыз пісіп дайын болады. Мінекей қуырмашымыз пісіп дайын болды. Енді әдемі тарелкаңызға салып, дастарханыңызға ұсына берсеңіз болады. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Асыңыз дәмді болсын.